Үй жағдайында хош есті ауа тазартқыш жасаудың бірнеше түрін ұсынамыз. Ол үшін бізге апельсин, даршын, кептірілген қалампыр, еренгүлі, эфир майы, жылы су, шыны құты. Ең алдымен апельсинді жұқалап торап, шыны құтыға орналастырып шығамыз. Үстіне екі дана даршын, бір қасық қалампыр, және еренгүлінің екеуін саламыз. Сондай-ақ эфир майынан 10 тамшысын тамызып, жылы су құямыз. Бұл сіздің бөлмеңізге бір апта бойы хош иіс береді. Енді келесі әдіске бізге күнбағыс майы, этил спирті, эфир майы, ағаш таяқшалар және шыны құты қажет. Құтыға күнбағыс майын алып, құйып аламыз. Екі ас қасық этил спиртін қосамыз. Араластырып болған соң үстіне эфир майынан 15 тамшы тамызамыз. Менде лаванда иісі. Сіздер қалаларыңыздағы кез келген есті қолдансаңыздар болады. Үстіне ағаш таяқшаларымыздан салып шығамыз. Енді соңғы әдіске жылы су, этил спирті және эфир майы, бос ыдыс қажет. Дайын болды, бастысы табиғи, таза өнім.